Армысыздар, қадірмен дағайын. Алау телеарнасында жаңалықтар ақпараттық бағдарламасы студияда Мақтагүл Тәжмұханова. Студенттердің улануына Рудный Тау-кен технологиялық колледжінің асханасының қызметкерлері себепкер болуы мүмкін. Ресми деректерге сәйкес, қоғамдық тамақтандыру бөлімшесінің үш қызметкері патогенді алтын стафилококты тасымалдаушылар болып шықты. Дайын өнімнің барлық үлгілері микробиологиялық көрсеткіштерге сәйкес келмеген. Сәуірдің 26 күні балалар қанағаттанарлық жағдайда ауруханадан шығарылып, дәрігерлердің бақылауында акт кеше дайындалды, Рудный полициясына жіберілді дейді. Қостанай облыстық санитарлық-эпидемиологиялық бақылау департаменті бөлімінің басшысы Рагүл Таженова. Аталған факты бойынша қылмыстық іс қозғалып, сонымен қатар кәсіпкер жалғалған колледж асханасына жоспардан тыс тексеру жүргізілді. Оның барысында санитарлық ережелерді бұзу фактілері анықталды. Тамақ өнімдерін олардың сапасы мен қауіпсіздігін растайтын құжаттарсыз пайдалану, сақтау шарттарымен пісіру технологиясын бұзу. Санитарлық дәрігерлер тамақтандыру бөлімшесінің қызметкерлері инфекцияның ықтимал ошағына айналуы мүмкін екенін атап өтті. Зертханалық зерттеу нәтижелері бойынша асхананың үш қызметкерінен патогенді стафилококтың тасымалдануы анықталды. Дайын өнімнің барлық үлгілері микробиологиялық көрсеткіштерге сәйкес келмеді. Ауруханаға жатқызылған студенттерде талдауларда патогенді алтын стафилококк анықталды, дейді Рагүл Таженова. Бұл ретте олар облыстық санитарлық-эпидемиологиялық бақылау департаментінде қылмыстығы жабылып, асханадағы заң бұзушылық жойылмаса, санитарлық дәрігерлер кәсіпкерлерге 700 мың теңгеден астам айыппұл салатынын айтады. Халықтың тамақтан улануының алдын алу жолдары ұлттық сараптама орталығы қазір қостанайлы кәсіпкерлерге осы тақырыпта семинар өткізуде. Мамандардың айтуынша, қоғамдық тамақтануда мұндай келеңсіз жағдайлар орын алмас үшін өндірістік бақылауды қатаң сақтау қажет. Тек осылай ғана олардың пікірінше азық-түлік өнімдерінің қауіпсіздігін қамтамасыз етуге болады. Әріптесім тақырыпты жалғастырады. Қостанай облысының кәсіпкерлері бүгін жұмыс үстеліне жайғасты. Ұлттық сараптама орталығының Қостанай филиалы оларға семинар өткізіп, тамақ өнімдерінің қауіпсіздігін қамтамасыз ету мақсатында тағамнан уланудың алдын алу шаралары мен өндірістік бақылауды қалай жүргізу керектігі туралы еске салуды ұйғарды. Сонымен қатар олар кәсіпкерлерге жаңа тәуекелді бағалауды енгізуді ұсынады. Бұл тұтынушылар үшін барынша қауіпсіздігін қамтамасыз ету мақсатында азық-түлік өнімдерін өндіруге қатысатын әрбір адамның әрекеттеріне арналған хаттаманың бір түрі. Бүгінде бізде аймақта кейбір проблемалар бар деп айтуға болмайды. Көбінесе кәсіпорындар ең төменгі кезеңдерде бақылаумен, сумен, шаюмен, бір жерде өлшеумен шектеледі. Және олар бүкіл технологиялық процесті өндірісті бақылауға, технологияларға, жабдықтарға бүкіл цикл, дейді ұлттық сараптама орталығы Қостанай филиалы директоры Бауыржан Көпжасаров. Жалпы бизнесмендер оқуға жаңашылдыққа дайын. Әсіресе қазір коронавирусқа байланысты пандемиядан 2 жыл өткен соң оларға қайтадан толық жұмыс істеуге рұқсат етілген. Семинарға 70-тен астам адам келді. Оларға барлық тексеру циклін шикізаттан бастап дайын өнімге дейін қалай және неліктен сақтау маңызды екені түсіндірілді. Қазір шағын және орта бизнесті тексеруге мораторий бар, бірақ кейбір шағымдар бойынша қауіпсіздік мәселесі туындаған кезде ұлттық сараптама орталығы халқымызды сапасыз өнімдерден қорғау үшін кездейсоқ тексерулер жүргізеді, дейді Қостанай облыстық кәсіпкерлер палатасы директоры орынбасары Геннадий Кукоба. Бизнесмендерге арналған семинар 2 күнге созылады. Мамандардың айтуынша, олар қоғамдық тамақтандыру мен өндірісте келеңсіз жағдайлар болмас үшін азық-түлік қауіпсіздігі басқарудың ықтимал тәуекелдерін егжей-тегжейлі талдамақ. Қостанай облысы тұрғындарынан атыс қаруын сатып алуға республикалық бюджеттен 3 миллион теңгеден астам қаражат бөлінді. Акция қоғамдық қауіпсіздікті қамтамасыз ету және қылмыстың алдын алу мақсатында өткізілуде. Ол 25 сәуірде басталып, 2 күннің ішінде облыс тұрғындары 30-дан астам қару мен 200-ден астам оқ-дәрі тапсырған. Халықтың қару жарақтарды ақшаға өз еркімен тапсыру науқаны аясында атыс қаруын, оқ дәрілерді және жарылғыш заттарды қабылдау әрбір аумақтық полиция бөлімшелерінде жүзеге асырылатын болады. Полиция қызметкерлері бұл ретте қолындағы бөшкелер мен патрондарды өз еркімен тапсырған тұлғалар қылмыстық және әкімшілік жауапкершіліктен босатылатынын еске салады. Акцияның 2 күнде атыс қаруымен қаруды өз еркімен тапсыру туралы 28 өтініш түсіп, соған сәйкес полиция бөлімшесінде тіркелмеген 31 бірлік тапсырылды. Оның ішінде винтовканың 3 бірлігі, тегі соңғылы қару 28 бірлігі және винтовкадан жасалған 238 дана патрондары, дейді. Қостанай облыстық полиция департаментінің қару айналымынан қарау бойынша топтың аға инспекторы Қайрат Шакупов. Атқыш қарулар Қостанай қаласы, Қостанай және Сарыкөл аудандарының тұрғындарынан қабылданады. Мұның бәрі кеңес дәуірінен қалған аңшылық және балық аулау материалдары. Олардың бір жұбы әртүрлі калибрлі 2 тік оқпандары бар. Олардың біреуінде винтовка бар. 2 мылтық біріктірілген, жоғары білік винтовкалы, төменгі жағы тегіс. Қарапайым халықта белка, олень деп аталатын мұндай маркалар тоз, дейді Қайрат Шакупов. Қаруды өз еркімен тапсырған үшін айлық есептік көрсеткіштің 10-нан 100-ге дейінгі мөлшерінде қаражат төленеді. Қару жарақтарының жағдайын бағалау үшін арнайы комиссия құрылды.
Олар 3 санат бойынша төлейді. Бірінші санат, егер мылтық жаңа, мінсіз жағдайда сирек болса, онда олар максималды төлейді. Егер жағдайда жақсы атат, бірақ ескі болса, мысалы, екінші разрядтағы тегі соңғылы қаруға 64.323 теңге төлейді, дейді Қайрат Шакопов. Тіпті үшінші санатқа жатылған, тот басқан, зақымданған, бірақ атуға жарамды негізінен атқан адамның өмірі мен денсаулығына қауіпті аңшылық бөшке үшін 27.000 теңгеде алуға болады. Ал екінші санаттағы винтовкалардың өзі 107.000 теңгеден асады. 2021 жылы акция барысында азаматтардан 51 қару мен 471 оқ-дәрі қабылданып, оған 3 миллион 217 мың теңге төленді. Ағымдағы жылы бөлінген сома шамамен бірдей. Дегенмен айлық есепті көрсеткіш өсімін ескере отырып, оқпандардың саны азырақ сатып алынады деп болжауға болады. Шара бөлінген қаражат толық егілгенге дейін жүргізіледі. Ал акцияның алғашқы 2 күнінде ғана тапсырылған қару-жарақ үшін бөлінген бюджеттің жартысынан астамы төленді, яғни 1 миллион 800 мың теңге. Әлеуметтік медициналық сақтандыру қоры акционерлік қоғамының Қостанай филиалына ағымдағы жылдың 1-90-да науқастардан 263 шағым түскен. 6 медициналық ұйымға жалпы сомасы 400 мың теңгеге айыппұл салынды. Көбінесе облыс тұрғындары медициналық қызмет көрсету сапасының төмендігіне, аз мамандардың қабылдауына жазылудың мүмкін еместігіне және тексерулерді ұзақ күтуге шағымданып жатады. Үстіміздегі жылдың 1-90-ында әлеуметтік медициналық сақтандыру қорына облыс тұрғындарынан 3304 өтініш түсіп, оның 263-і медициналық көмектің сапасы мен қолжетімділігіне қатысты. Қорға көбіне Қостанай мен Рудный қалаларының, сондай-ақ Қостанай, Әулиекөл және Науырзым аудандарының тұрғындары шағымданады. Жиі Қамысты және Науырзым. Шағымдар көбірек болды. Мұны жұртшылықтың қорға деген сенімнің артып келе жатқанымен байланыстырамыз. Тиісінше біз жауап береміз және емдеудің әрбір жағдайына жеке дамуды жүргіземіз. Сонымен қатар қажет болған жағдайда медициналық ұйымға қолжетімділікпен филиал мамандарымен мониторинг жүргізіледі. Шағым расталған, ол негізделген жағдайларда біз экономикалық әсер ету шараларын қолданамыз, дейді міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру филиалы директоры Батырбек Нұрғалиев. Басқаша айтқанда, медициналық ұйымдар рубльмен жазаланады. 1-90-ның өзінде қор жалпы сомасы 400 мың теңге айыппұл салған. Әрбір осындай факт медициналық ұйымның қаржыландыру деңгейіне әсер етеді. Яғни шағымдар мен айыппұлдар көп болған сайын, болашақта бұл ұйымға соғұрлым аз қаржы бөлінеді. Бүгінгі күні объективті себептер тар мамандар жетіспеушілігі, ұзын сонар кезек, мұны көріп отырмаз. Бірақ бұл ретте қолға алынатын шаралар да бар. Өңірге келген жас мамандарды қолдау үшін жергілікті атқарушы органдар тарапынан ірі көлемдегі тиісті гранттары, қаржы ресурстары бөлініп жатқанын көріп отырмыз, дейді Батырбек Нұрғалиев. Медициналық құрал жабдықтарды алуға облыстық бюджеттен де қаржы бөлініп отыр. Бұл диагностикалық процедураларды ұзақ күту сияқты мәселені шешуге көмектеседі. Алайда Батырбек Нұрғалиев атап өткендей, мұндай жаһандық мәселелерді бір күнде шешу мүмкін емес. Сондай-ақ қор адамдарды сапасыз медициналық қызметкерлер немесе көмектің қолжетімділігіне қатысты мәселелер туындаған жағдайда қолданыстағы байланыс арналарының кез келгеніне хабарласуға шақырады. Ұлы Отан соғысындағы жеңістің 77 жылдығын мерекелеу қарсаңында телеарна жаңалықтарының редакторлары Қостанай қаласының жеңіс саябағында мүсіндері орнатылған адамдардың ерліктері мен есімдері туралы қостанайлықтарға еске салуды ұйғарды. Ресми деректерге сүйенсек, соңғы жылдары бюсттердің саны 40-тан 46-ға дейін артқан. Бүгінгі әңгімеміз Кеңес одағының батыры Петр Чигадаев туралы. Петр Чигадаев Қарабалық ауданы Боскөл қаласында туып өскен, 7 жылдықты бітірген соң Троицк қаласында тракторшы мамандығына оқуға түседі. Ал 1942 жылы майданға шақырылды. Калинин майданында әуелі қатардағы атқыш, кейін барлаушы болды. Ол Украина мен Молдованы өздігінен жүретін бөлімше командирі ретінде босатқан. Сол қызметте Румынияны, Венгрияны, Австрияны азат етуге қатысты. 1944 жылдың тамызына қарай кіші сержант Петр Чигадаев 6-шы танк армиясының 6-шы өздігінен жүретін артиллериялық бригадасының өздігінен жүретін артиллериялық қондырғасын басқарды. Петр Васильевич 44 тамызда Текуч қаласы үшін болған шайқаста Румынияны, Венгрияны, Австрияны азат етуге қатыса алды. Экипаж оны күштеп жару арқылы қатысты, дейді Қостанай облыстық мұражайының қызметкері Айгүл Нұрахметова. Майданда бірнеше жыл бойы Чигадаев бірнеше марапаттарға ие болды. Бұл ерлігі үшін медалі және бірінші дәрежелі Отан соғысы ордені, сондай-ақ Кеңес одағының батыры атағы. 1944 жылы Чигадаевтың экипажы алға жылжып Серет өзені арқылы өтетін көпірді басып алуды бұйырды. Өздігінен жүретін атқыштар бұйрықты орында бір көпірде емес екеуін басып алды. Бедучешти ауылы маңында ержүрек жауынгер ондаған зеңбірекпен фашистерді жойды. 1944 жылы қыркүйекте өздігінен жүретін зеңбірек бірінші болып сынып, Вокшаны қаласына алтын жұлдызбен Кеңес одағының батыры атағы берілді, дейді Айгүл Нұрахметова. Чигадаев батырдың алтын жұлдызын 22 жасында алды. Ұлы Отан соғысы аяқталғаннан кейін 1947 жылы ғана Жапониямен соғысқа қатысып демобилизацияланды. Боскөл ауылына оралып, кейін Боровской ауылына қоныс аударған соң аудандық пошта бөлімшесінде жинақ кассаның мерінгерушісі болып қызмет атқарды. Батыр 1982 жылы қайтыс болды.
Осындай ақпараттармен бүгін хабарымызды аяқтаймыз. Аман сау болыңыздар.